Қалада 13 көшенің асфальты жаңартылып жатыр. Бұл мақсатқа 2 миллиард теңгеге жуық қаржы жаратылуда. Ашық жобасы арқылы мыңнан астам адамға қызмет көрсеткен мекемелерге көшбасшы мәртебесі беріліп жатыр. Олардың жұмыс уақыты ұзартылады. Қалада дәстүрлі мектеп жәрмеңкесі басталды. Жаңа оқу жылында оқушыларға мектеп формасын кию міндеттелмейді. Армардақтағайын эфирде кешкі жаңалықтар, студияда Салтанат Оңғар. Көктем шығып жер қарая қалада мердігерлер жол жөндеу жұмыстарына кіріскен еді, алдымыз күз. Ал кей көшелерде жөндеу жұмыстары әлі аяқталмады. 8-ші ықшам ауданында ескі асфальт сүрілген, жаңасы әлі төселмеді. Қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімі басшылығы 8-ші ықшам ауданында жол жөндеу жұмыстары келесі аптада жалғасатынын жеткізді. Қалада әдетте жол жөндеу жұмыстары ерте көктемде басталып, қыс түскенше жалғасады. Қазір ескі асфальттарды ауыстыру бірнеше көшеде қатарынан жүріп жатыр. Кейбір жерлерде көз жөндеу жұмыстары басталған күйі тоқтап тұр. Жұбанова көшесінде вообще ремонт жоқ. Машинамен жүру вообще невозможно. Сол үшін білмеймін. Енді басқа кішкентай улицалармен жүр қой. Қаладағы Итет Батыр көшесінде жол нашар, жөндеу жұмыстары жүргізілмейді. Ну, не знаю, везде барда ғой. Бізде барлық жерде жол нашар. Түргенев 8-ші ықшам ауданында тіпті көлікпен жүру мүмкін емес. Өткен жылы жөндейміз деп жолды ақтарып тастады. Әлі жөнделмеді. Айтарға сөзім жоқ. Жүргізушілердің көбі орталық көшелердің бірі саналатын 8-ші ықшам ауданындағы жолдың нашарлығына шағымдануда. Ескі асфальты сүрілген, жаңасы әлі төселмеді. Қазіргі таңда қала аумағында, яғни орташа жөндеу жұмыстары бойынша 13 жұмыс жобасы бастау алған болатын. Бұл яғни Әзінаурыс көшесі, 312 атқыштар дивизиясы, Сейітов көшесі, яғни Ағайын Жұбановтар көшесі. Жалпы бұл жұмыс жобаларына, яғни орташа жөндеу жұмыстарына 1 миллиард 800 миллион теңге ақша бөлінген болатын. Сонымен қоса күрделі жөндеу жұмыстары бұл яғни 20-шы жылдан бастау алып, ағымдағы жылы аяқталатын жұмыс жоспарлар. Бұлар яғни Жуковский көшесі, Ағайынды Карастылев көшесі, Гоголь көшесі, Түрксеп көшесі, Жамбыл көшесі және снайпер көшелері бар. Айта кету керек, биыл қалада барлығы 13 көше орташа жөндеуден өтіп жатыр. Бұл мақсатқа бюджеттен 1 миллиард 800 миллион теңге бөлінген. Ақбота Мұхамбетәли, Жаслан Жұбай, Тәулік. Қаладағы медициналық мекемелер тұрғындарды алдын ала жазылу бойынша қабылдап жатыр. Барлық 6 емханада ақтөбеліктер бұрынғысынша коронавирусқа қарсы вакцина салдыра алады. Ал созылмалы ауруы бар науқастар, жүкті әйелдер мен кәмелетке толмаған балаларға медициналық көмек қажет болған жағдайда жалпы тәжірибе дәрігерлерін шақырта алады. Сондай-ақ диспансерлік есепте тұрған науқастарға дәрі-дәрмек рецептерін терапевт-дәрігер онлайн жазып береді. Шахардағы барлық ауруханалар мен емханалар қалыпты түрде жұмыс жасап жатыр. Тек ем қабылдау үшін алдын ала жазылу қажет. Ал екпе салдыру бөлмелері таңнан кешкі сағат 8-ге дейін ашық. Тұрғындарымыз арасында кейбір түсініспеушілік жағдайлар болып жатыр. Емхана жабық, ешкімді кіргізбейді деген секілді. Егер де ауырып келген науқас болса, дәрігердің көмегі қажет болса, дәрігердің қабылдауына тікелей жазылу арқылы келуіне болады. Ал қашықтықтан бақылау бұл тек қана есепке алынған, есепте тұрған жүкті әйелдер және де созылмалы ауруына байланысты бақылауда жүрген науқастарымыз. Олар жолдама қағаз үшін және де ай сайын уақытылы алып жүрген рецепт үшін емханаға келмеуіне де болады. Науқастарымызға дәрілер учаскелік қызмет бойынша медбикелер, дәрігерлер жеткізеді. Ал жүкті әйелдер мен аймақтық дәрігерлер және алқаптық гинеколог акушер мамандарының қатысуымен бақылау жасалып, қажет болса емханаға өздері шақырады. Қалған жағдайда жедел жағдай болсын немесе созылмалы ауру өршіген жағдайда дәрігердің көмек қажет болған жағдайда емханаға тек жазып арқылы келеді. Қалалық емханаларда дәрігерлер саны қысқарған жоқ, медбикелер де орнында. Сондықтан тұрғындардың алаңдауына еш негіз жоқ. Емхана бойынша барлық кабинеттер жұмыстарын жасап жатыр. Профильді мамандар орнында. Рентген лаборатория тағы басқа инструменттар тексеру кабинеттерін жұмысын тоқтату жұмыс жасап жатыр. Терапевттердің үйіне шақырту баруы сақталған, тек науқас шақырту түсірген жағдайда
коронавирус инфекциясы немесе басқа да бөтен бір инфекция күдік болған жағдайда біздің арнайы мобиль бригадамыз барады. Оның құрамында дайындалған дәрігеріміз және медбикелеріміз бар. Өздерінің қолдарында тиісті дәрі-дәрмектер құрал саймандары бар. Ал үйде жатып ем алам деушілер, мәселен, созылмалы ауруға қатысты, оны әрине алқаптық дәрігерлер, терапевттеріміз бар, медбикелеріміз бар, үйден жасайды оны. Үйге шақырту қызметі жүргізіп жатыр. Карантиндік шектеулерге байланысты скринингтік тексерулер тоқтатылды, ал қызуы көтеріліп, ковидтен сезіктенгендер дереу мекенжай бойынша емханасына хабарласуы қажет. Айта кетейік, өңірде 422 мың доза вакцина жеткізілген, тұрғындардың 31% препараттың екі компонентінде қабылдап үлгерген. Жұлдыз Мирханов, Алексей Уразов, Тәулік. Ашық жобасы кәсіпкерлердің көмекші құралына айналып үлгерді. Енді осы қосымша арқылы адамдарды тексеріп, оларға қызмет көрсеткен мекемелердің жұмыс күні ұзартылатын болды. Індеттің алдын алуға үлес қосқан кәсіпкерлер үшін осындай жеңілдіктер қарастырыла бастады. Ашық қосымшасы арқылы мыңдаған адамды тексеруден өткізіп, оларға қызмет көрсеткен мекемелердің енді жұмыс күні бірнеше сағатқа ұзартылатын болды. Мысалы, азық-түлік дүкені немесе сауда орталығы қауіпсіздік шараларын сақтап, мыңнан астам адамға қызмет көрсетсе, оларға жеңілдік жасалады. 8-ге дейін жұмыс істеу тиіс дүкеннің ондай жағдайда кешкі 10-ға дейін қызметін жалғастыруға мүмкіндігі бар. Оларға көшбасшы статусы беріледі. Қазірдің өзінде облыс аумағында 37 мекеме көшбасшы болып үлгерген. 2-7 арасында сонша тартылса, өткізілсе, ол үздіктер қатарына енгізілуі мүмкін. Яғни ол жаңағы сайттың министерствінде көрсетіледі. Сол себепті ол анықталған сәттен бастап, қазіргі қоғамдық тамақтану орындарында жаңағы 6-ға дейін шектеу болса, яғни ашық программасына енгізілмегендер 6-ға дейін уақыт, 8-ге дейін ол ашық бағдарламасына енгізілгендер, ал үздіктері сағат 10-ға дейін жұмыс жасай алады. Мұндай тәртіп локдаун болған жағдайда да кәсіпкерлердің еркін жұмыс істеуіне мүмкіндік туғызады. Коронавирус инфекциясының таралуына байланысты кез келген шектеу шаралары кәсіпкерлердің жұмысына кедергі болмауы тиіс. Кәсіпкерлердің жауапкершілігін арттыру және қауіпті дерттің таралуын тежеу мақсатында кәсіпкерлер палатасы осындай жаңа жоба ұсынып отыр. Бүгінгі күні ашық жобасына қатысуға 2000-ға тарта кәсіпкер ұсыныс жасаған. Нысандардың жартысынан көбі қазір белсенді түрде қызмет атқарып жатыр. Раушан Сисенбаева, Жаслан Жұбай, Тәулік. Қалада дәстүрлі мектеп жәрменкесі басталды. Сөрелерге оқу құралдары шығарылған. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев жаңа оқу жылында оқушылар дәстүрлі білім алады. Мектептер соған дайын болсын деген тапсырма берген болатын. Эпидемиологиялық ахуалға байланысты оқушыларға мектеп формасы міндетті емес. Балаларға классикалық стильдегі киімді киюге рұқсат етіледі. Бұл туралы білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетов Facebook парақшасында жариялады. Биыл эпидахуалға байланысты оқушыларға мектеп формасы міндеттелмейді. Білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетов баланың классикалық стильдегі киім кию маңызды екенін айтты. Шектеу шараларын ескере отырып, министрлік тарапынан биыл да мектеп формасы мен қатар классикалық үлгідегі киіммен оқушыларға білім беру ұйымына келуге рұқсат етіліп отыр. Бұл барлық ата-аналардың жағдайларын ескеріп, қазіргі әр өңірде ахуал әртүрлі, дүкендер шектеуге байланысты демалыс күндері жұмыс жасамай жатыр, аз уақыт жұмыс жасап жатыр. Соған байланысты ата-аналар жаппай мектеп формасы сатып алуға бармас үшін, осы COVID-19 жұқтырып алмас үшін жасалып жатқан осы жаңалықтар деп айтамыз. Облыста 400 жалпы білім беретін нысан бар. Биыл ақтөбелік ата-аналар оқушы формасын іздеп әуреленбейді. Жаңа оқу жылында тек сабақ құралдарын ғана сатып алады. Қалада дәстүрлі мектеп жәрмеңкесі басталды. Мәселен, қалада гипермаркеттің бірінде 12 беттік дәптердің бағасы 15-17 теңге аралығында, қалың дәптерлер 109 теңгеден 195 теңгеге дейін, сурет дәптерлер 219-439 теңге аралығында сатылымында, күнделік 399 теңгеден, ермексаз 309 теңге, оқушы сөмкесі 4000 теңгеден басталады, ал сызғыш 109 теңге, өшіргіз 32 теңге, ұштағыш 29, қалам 25 теңге мен қарандаш 20 теңгеден сатылып жатыр. Айгерім Есмірза, Алексей Оразов, Тәулік.
Түркістан қаласына кіреберісте әлемдегі озық тәжірибелерді ұштастырған еңселі мешіт бой көтеріп жатыр. Жобаға Өзбекстан Республикасының президенті Шавкат Мирзиёев қолдау көрсетуде деп хабарлайды Қазақпарат. Өзбекстан мемлекетінің Түркістанға тартуы ретінде салынып жатқан мешіттің құрылысын келер жылы аяқтау жоспарланған. Ислам орталығының жалпы көлемі 20 мың шаршы метр. Ел және әлемде болған оқиғалар келесі топтамада. 1 тамызда елде 110 адам коронавирустан, 16 адам коронавирус пневмониясынан көз жұмды. Мұндай көрсеткіш бұрын соңды тіркелмеген. 2 тамызда 7481 адамнан коронавирус анықталды. Сейсенбі күні Нұр-Сұлтанда 1270, Алматыда 1531, Шымкентте 575, Қарағанды облысында 941, Атырау облысында 406 адам ауырып қалған. Қалған облыстарда бір тәулікте тіркелген науқастар 400-ге жетпейді. Денсаулық сақтау министрлігінің мәліметінше қазір 102 мың адам коронавирустан емделіп жатыр. 29 мың стационарда, 2 мыңнан астам науқастың жағдайы ауыр, 197 науқас жасанды тыныс алдырту аппаратына қосылған. Ведомство өткен аптада ауруханалардағы орын тапшылығы туралы айтқан. Қазір кеймақта қосымша орындар дайындалып жатыр. Кейбірінде спорт кешендері, қонақ үйлер инфекциялық стационарға айналған. Ресми мәлімет бойынша Қазақстан халқының 20%-дан астамы коронавирусқа қарсы вакцинаның 2 дозасын алды. Алматы облысында ерлі-зайыпты ковидтік пневмониядан қайтыс болды. 4 баласы жетім қалды деп хабарлайды Спутник Қазақстан облыстық денсаулық сақтау басқармасына сілтеме жасап. Ресми мәліметке сәйкес 31 жастағы ер адам мен 32 жастағы әйел Еңбекші Қазақ аудандық ауруханасына ауыр жағдайда түсті. Екеуінде коронавирустық инфекция анықталды. Пневмония асқынып кеткен, дәрігерлер бар күшін салды, бірақ құтқара алмады. Әйел жүкті болған, оған кесірділігі жасалды. Нәрестені аман алып қалды. Кішкентай қыз мамандардың бақылауында дейді денсаулық сақтау басқармасының баспасөз хатшысы Ләйлі Мәубәкірова. Қайтыс болған ерлі зайыптың ең үлкен баласы 9 жаста, туған туыстары 3 баланы алып кетті, ал Еңбекші Қазақ аудандық әкімдігі тиісті көмек көрсетілетінін хабарлады. Денсаулық сақтау министрі Алексей Цой тамыз-қыркүйек айларына болжам ұсынды деп хабарлайды Спутник Қазақстан. Эпидемиологиялық жағдайды болжау негізінде тамыз-қыркүйекте біз оптимистік сценариймен келе жатырмыз. 2 айда тіркелетін жағдайлардың болжамды саны 250 мың адамға жуықтайды, яғни тәулігіне орташа есеппен 7 мың адам, деді Цой үкімет отырысында. Министр оптимистік сценарий карантин талаптарын сақтап, вакцина салу көрсеткіші ұлғайғанда ғана сақталатынын айтты. Қазіргі уақытта Алматы, Шымкент қалалары мен Атырау және Қарағанды облыстары жаңа пайда болған қою қызыл аймақта тұр. Бұл өңірлерде төсек орындардың апталық толу көрсеткіші 100 мың халыққа шаққанда 200-ден асады. 2 тамыздан өңірлерде шектеу шаралары күшейтілді. Бүгін Түркістан облысы қайта сарыаймаққа оралған хабарланды. Қазақстан Республикасының премьер-министрі Асқар Мамин елдегі санитарлық эпидемиологиялық ахуалды жақсарту үшін тапсырмалар берді деп хабарлайды Қазақпарат. Үкімет жанындағы ведомстволық комиссия алдын алу шараларын қабылдап жатыр. Барлық өңірде 2 тамыздан бастап күшейтілген шектеу шаралары күшіне енді. Қабылданған барлық карантин талаптарының қатаң сақталуын қамтамасыз ету қажет, деді Асқар Мамин үкіметтің бүгінгі отырысында. Өңір әкімдері мен денсаулық сақтау министрлігі барлық ауруханалардың, бастапқы пункттердің мобильді бригадалар мен ПЦР зертханалардың үздіксіз жұмыс істеуін, дәрі-дәрмек пен қорғаныш құралдарының жеткілікті болуын қамтамасыз етсін. Сондай-ақ ішкі істер және денсаулық сақтау министрліктері мониторинг топтарының санитарлық эпидемиялық нормалардың бұзылуын бақылау және анықтау бойынша жұмысын күшейтсін, деді Мамин. Қазақстанда вакциналауға жататын халықтың 40%-ке жуығы екпе алды. Елге тағы 8 миллион доза вакцина жеткізіледі. Бұл туралы денсаулық сақтау министрі Алексей Цой мәлімдеді деп хабарлайды Спутник Қазақстан. Министрлік 4 миллион адамға 8 миллион доза вакцинаны қосымша жеткізуге келісім шарттар бекітті. Олар кестеге сай жеткізіледі. Осыған байланысты республикада вакцина жеткілікті көлемде, деді Цой үкімет отырысында. Коронавирус инфекциясының алаңдатарлық статистикасы халыққа вакцинаның 3-ші дозасын алуды ұсынады. Бұл туралы атап айтқанда Германияның 16 федералды штатының денсаулық сақтау министрлері келісті деп хабарлайды Euronews. Сондай-ақ вакцинация бағдарламасына 12 жастан 17 жасқа дейінгі тұрғындарды енгізу туралы шешім қабылданды. Қазіргі уақытта Германияда халықтың 52%-дан астамы 2 екпеден алды. Израильде 5 ай бұрын егілген 60 жастан асқан азаматтарды қосымша вакциналау кампаниясы жүріп жатыр. Президент Ицхак Герцог алғашқылардың бірі болып Pfizer америкалық компаниясы препаратының 3-ші дозасын алды. Елдің денсаулық сақтау министрлігінің мәліметінше бүгінде елде коронавирус жұқтырғандардың 40%-ы балалар мен жасөспірімдер. Сонымен қатар вакцинация мен шектеу шараларына қарсы халықтың бір бөлігінің наразылығы да артып келеді. Анталия провинциясының курорты қаласы Манавгат ауданында ресейлік туристер мінген автобус аударылып, 4 жолаушы көз жұмды деп хабарлайды ТАСС агенттігі. 5-еуінің жағдайы ауыр, тағы 2-еуі реанимацияда жатыр. Интурист компаниясында 4 ресей азаматы көз жұмған, 16 адамның ауруханада жатқанын хабарлады. Олардың бәрі Самара облысынан, басқа аймақтардан туристер болмаған. Автобус Қанақлы кентінен әуежайға 22 ресейлік туристен тұратын топты тасыған, оның арасында 9 бала болған. Алдын ала мәлімет бойынша автобус жүргізушісі рөлді басқара алмай қалған, көлік бөлу сызығын кесіп өтіп қарсы жолаққа секіріп аударылып кеткен. Қазақстан Республикасының сыртқы істер министрлігі баспасөз қызметінің хабарлауынша зардап шеккендер арасында Қазақстан азаматтары жоқ.
Жамбыл облысының табиғи ресурстар және табиғат пайдалануды реттеу басқармасының басшысы болып тағайындалған Тараз қаласының бұрынғы әкімі Қайрат Досаев қызметінен босатылды деп хабарлайды Тенгриньюз. Қайрат Досаев жаңа қызметінде 30 шілде мен 3 тамыз аралығында істеген, бірақ 2019 жылдың 20 желтоқсанынан Тараз қаласының әкімі қызметінен босатылғаннан кейін бір ай өткен соң еңбек инспекциясы басқармасының басшысы өңірдің бас мемлекеттік еңбек инспекторы болғанын атап өтті. Айта кетейік, бұған дейін Жамбыл облысының әкімі Бердібек Сапарбаевқа бір тәулік ішінде кадрлық қателігін түзетуге тапсырма берілген еді. Сондай-ақ мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Жамбыл облысының әкімі Бердібек Сапарбаевқа 2019 жылы жұмысында едәуір олқылықтарға жол беріп, қызметінен босатылған Досаевты әкімдіктің басқарма басшысы етіп тағайындаған үшін сөгіс жариялаған болатын. Қайрат Досаев 2019 жылдың қараша айында қала мектептерінің бірінде 12 жастағы қызды зорлау оқиғасына байланысты Тараз қаласының әкімі қызметінен босатылған. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев оны қызметінен босатуды тапсырды. Тәжікстан Еуразия экономикалық одағына кіру мәселесін әлі зерттеп жатыр. Ресей Душанбенің осы одаққа кіргенін қалайтын бірнеше рет мәлімдеген. Тәжікстанның сауда және экономикалық даму министрі Зафки Зафкизода 2 тамыздағы баспасөз конференциясында Душанбенің Еуразиялық экономикалық одаққа кіруі бойынша ешқандай алдын ала келісім жоқ деп мәлімдеді. Қандай да бір одаққа кіргісі келетін кез келген ел пайдалы пайдасыз жақтарын зерттеп алады. Қазір көрші елдердің тәжірибесін ескере отырып сараптама жасап жүрміз. Шешім әлі қабылданған жоқ деді министр. Еуразия экономикалық одағы Ресей, Беларусь, Армения, Қазақстан және Қырғызстан кіретін халықаралық ұйым. Арнамызда шағын жарнамалық үзіліс, үзілістен соң көретін ақпараттар легіне назар аударыңыздар. Бүгін Рауан 2 ауданындағы жаңа қоныс аумағы тұрғындары мәселе көтерді. 300 шақты үйге 3-4 жылдан бері электр жарығы ауызсу желісі тартылмаған. Бүгін халықаралық қарбыз күні, жуырда сөрелерге жергілікті бақша өнімі түсе бастайды. Сіздің істеуіңіз мүмкін. Мұны да сіздің істеуіңіз мүмкін. Ол сіздің балаңыз болуы мүмкін. Сақ бол, өрттің шығуына жол берме. Өз мерекеңізді таза ауада тойлаңыз. Зимний сад мейрамханасы сізді жазғы террасаға шақырады. Біздің жазғы терраса кездесу үшін тамаша орын. Кәуап пен кебаптың қош иісі гүлдер мен көлеңкелі аллеялар арасында одан да тәбетті. Сарқыраманның тазалығы, сусындардың салқындығы, шығыс және европалық тағамдар. Сіздің қызметіңізге мейрамхананың жабық залы бар. Жазғы бақ, қысқы бақтың жалғасы. Сіздерді жұма, сенбі және жексенбі күндерінде күтеміз. Кіру есігі Ретро Парк жағында. Сіз жай ғана жарнама бергіңіз келеме? Күрделі прайссыз, артық сандар мен нұсқаулықсыз. Ақыры таңдаудан шаршадыңыз ба? Бізге сіз жеңіл есептесе аласыз. Небары 3 жарияланым пакеті. Үнемді, ыңғайлы, сыйы мен Рика медиа тобының жарнама қызметімен ойыңызды кәсібіңіз үшін босатыңыз. Қарапайым ұсыныс, дұрыс шешім. Анықтама телефоны 220-250-222-300. Жергілікті жаңалықтар. Бүгін Рауан 2 ауданындағы жаңа қоныс аумағы тұрғындары мәселе көтерді. Соңғы 3-4 жылда тұрғызылған 300 шақты үйге әлі электр жарығы, ауызсу желісі тартылмаған. Қалалық әкімдіктен жауап күте-күте сарылған тұрғындар қашанғы пәтер жағалаймыз деп ашулы. Тақырыпты тілшіміз толықтырады. Рауанның жағдайы 2, мынау жаңа новостройка. Қалы жағдайымыз мүшкіл біздің. Свет жоқ. Рауан 2 ауданында соңғы 3-4 жылда тұрғызылған 300 үйге ауызсу электр жарығы тартылмай тұр. Бұл бұрынғы қала басы Мабыр Абдулиннің кезінен бері шешілмей келе жатқан түйін. Тұрғындар 4 жыл бойы құру әдеге тойғандарын айтады. Бізге келіп біздің қал жағдайымызды сұрап жатырған ешкім жоқ. Я Алматы районының әкімі жоқ, я қалалық әкім жоқ, я облыстық әкім келіп жатырған жоқ. Жағдайларымызды ешкім бізді білмейді ау деймін. Мамырдың уақытында беш айт еткен әкім болып тұрғанда қалалық. Осы жерге мынау свет, газ, су келеді деген қалалық әкім. Ол кісі уже кетіп қалғанына қай уақыт. Содан бері міне келатырық қой, күтумен келатырық. Әне болады, міне болады. Биылда бұл міне жалпы айтты ке, марттан бастап осы жерге свет, судың жағдайы, жолдың жағдайы шешіледі деген.
ешқандай шешіліп жатқан жоқ. Мотормен отырқ, мотормен отырқ, мотор жағамыз, сөндіреміз. Тұрғындар осы аралықта бірнеше рет облыс қала әкімдігіне шағымданған. Соңғы рет бір апта бұрын қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылық жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөліміне де барған. Ақтөбеліктер нәтиже жоқтығына қапалы. Мәселен, Гүлжан Исаева пәтер жалдап жүр. Отбасында 5 адам. Үйі салулы, алайда суысыз, жарықсыз отыру мүмкін емес екенін айтады. Февральда 17-ші жылдан бастап жер берілді. Енді үйімізді салып қойдық, біздің жаққа свет келген жоқ. Енді біз деген сол үйімізге салып қойған, үйімізге көшіп келе алмай отырмыз. Қазіргі таңда пәтер жалдап отырмыз. Газ деген қыста ғана келді, оны кіргіз алмай отырмыз. Өйткені свет болмағасын ол газдың пайдасы жоқ. Қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылық жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөліміндегілер Рауан 2 ауданының ауыз су, электр жарығымен қамтамасыз ету бойынша келісім шарт маусым айының 15-інде жасалды дейді. Рауан елді мекені екінші кезең бойынша бүгінгі күні келісім шарт жасалды. Энерго холдинг мекемесімен қаражаты 185 миллион. Құрылыстың басталу және аяқталу уақыты 4 ай жарым уақыт бұйырса, ноябрь айында аяқталу керек. Бүгінгі күні энерго холдинг мекемесі құрылыс жабдықтау материал дейміз. Сатып алу жүйесінде келесі шеті электр бағаналарын қоюды бастайды. Ауылға су құбырын өткізумен Қазеврострой жеке шаруашылық серіктестігі айналысуы керек. Ал электр жарығын энерго холдинг серіктестігі жүргізеді. Келесі жетіден бастап тоқпағандар орнатылады. Рауан 2 ауданда инженерлік желілерді жүргізу жұмыстары 5 айға созылады. Айгерім Есмірза, Алексей Оразов, Тәулік. Бүгін халықаралық қарбыз күні. Өңірде саудаға қарбыз маусым айының орта тұсында түсе бастады. Ерте піскен бақша өнімі Қызылорда, Түркістан облысынан жеткізіліп тұр. Ал жергілікті өнім осы айдан бастап сатылуы керек. Өйткені бізде қарбыз кеш піседі. Қарбыздың келесі 100-150 теңге тұрады. Пандемияға байланысты жайма базарларда қарбыз саудалауға болмайды. Дегенмен оны құлаққа іліп жатқан ешкім жоқ. Сатушыларда өнімді сатуға рұқсат беретін сертификат зертханадан өткендігі туралы анықтама болуы шарт дейді қалалық санитарлық эпидемиологиялық бақылау басқармасының бөлім басшысы Лаура Ахметова. Бақша өнімдері келесі сауда орында сатылуы тиіс. Базарларда, сауда объектілерде барлық сатып алушылар тұтынушылар қорғау заңына сәйкес сапа мен қауіпсіздік растайтын құжаттар талап етуге құқылы. Сатылатын бақша дақылдарының сапасы мен қауіпсіздігін растайтын құжаттар ол кеден одағына сәйкес туралы декларациясы болып табылады. Жемісті оңтүстік өңірлерден тасымалдаушылардың айтуынша, былтырғыға қарағанда биыл өнім көп. Сонда да жаз мезгілінде шөл қандыратын бақша дақылының бағасы әлі төмендей қоймаған. Біз қарбызды Қызылордадан әкеліп жатырмыз. Өңірдің қарбыздары әлі пісе қоймады. Оларды 10 күннен кейін сатылымға шығарамыз. Қарбыздар Қызылорда шелінің қарбыздары жақсы. 100 теңгеден қазір килограмы. Түскен бағасы осы. Алдындары одан қымбаттау. Я лабораториямен тексеріледі. Апта сайын тексеріліп, қағазын беріп отырады бізге. Алтайда. Этот арбуз завозят. Қарбыздар Қызылорда облысынан әкелінеді. Былтырғы қарағанда бұйыл қарбыз көп. Қазір піскен мезгілі. Қарбызды 6 келіден 12 келіге дейінгі салмақта таңдаған жөн. Қарбыз дәмді ғана емес, сонымен қатар өте пайдалы. Ең үлкен жидек түрі. Оның құрамында 90% су және 6% қант бар. Қарбыз А, Б, С дәруменіне бай. Тұрғындарда осы себептен қарбыз өнімін тұтынғанды жон көреді. Қазіргі уақытта қарбыз әлемнің 96 елінде өсіріледі. Оның 1200-ден астам сұрыпы бар. Мен қарбыз алып көрген жоқ, балдар өздері алып келеді үйге қарбызды. Қанша екенін білмеймін, бірақ жақсы қарбыз алып келеді. Қарбыздар жақсы дәмді. Иә, жақсы көреміз ғой, бірақ тамыздың аяғына дейін қыркүйекке дейін жемейміз. Отбасымыз әлі дәмі көрген жоқпыз. Қауын, иә, қауын жейміз. Маған қарбызды балам сатып әкеліп береді. Өте дәмді, дәруменге де бай. Ал өзім қарбыз таңдай алмаймын. Тарихшылардың айтуынша қарбыздың отаны оңтүстік Африка. Біздің заманымызға дейінгі 20-шы ғасырда орта патшалық дәуірінде қарбызды перғауындарға кейінгі өмірінде азық болады деп қабіріне орналастырған. Ал Римде қарбызды тұздалған түрінде жейтін болған. Кейде одан балда жасаған. Ақбота Мұхамбетәли, Жасұлан Жұбай, Тәулік.